Бүгін 12 сәуір еліміздегі ғылыми қызметкерлердің атаулы күні. Бұл күні Қазақ ғылым академиясының тұңғыш президенті, ғалым, геолог, академик Қаныш Сәтбаев дүниеге келген еді. Бұл мерекенің бастауында Қазақ қоғамындағы ғылымның дамуына үлесін қосып жүрген барша ғылыми қызметкерлерге деген құрмет сезімі жатыр. Айта кетейік, мереке мезретінде мемлекет басшысының үкімімен Күнсұлу Закария Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясының президенті лауазымына тағайындалды. Күнсұлу Дальтонқызы COVID-19 инфекциясына қарсы қазывак қазақстандық вакцинасының әзірлеушісі. Бұл бастамалардың барлығы да қазақ ғылымының өрісін кеңейтері сөзсіз, ал біздің аймағымызда ғылым білім саласына айшықты үлесін қосып жүрген меймандарымыз бүгін бізде студияда қонақта отыр, ендеше таныс болыңыздар. Қорқыт ата атындағы Қызылорда университеті ғылыми жұмыстар және халықаралық байланыстар жөніндегі проректоры Майнұр Бөрібаева және техника ғылымдарының докторы профессор Серікбай Өмірзақов. Қадірменді көрермен, біздің меймандарымызға қояр сауалдарыңыз, немесе айтар пікірлеріңіз, немесе мерекесімен құттықтаймын десеңіздер, мархабат, келе эфир телефоны экранның төменгі бөлігінде көрсетулі, біз сіздермен байланысатын боламыз. Студия төріне қош келдіңіздер, сіздерді мерейлі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз, осы ғылым жолындағы жұмыстарыңыз әрдайым жемісті болсын дегіміз келеді. Енді мерекелік көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Ойдағыдай. Енді осы еліміздегі ғылым қызметкерлері күнінің сіздер үшін алар орны қандай, жалпы мәні мен маңыздылығы қандай, аға өзіңізден бастасақ? Жалпы адамзат баласының тағдырында ғылымның рөлі ерекше екендігін бәріміз жақсы білеміз. Қоғамның дамуы, экономиканың өсуі, жалпы қоршаған ортаны адамзат баласының өмір сүруіне қолайлы ету осы ғылымның үлесінде. Сондықтан мен осы бүгінгі сәтті пайдалана отырып, мынау әріптестерімді осы мерекелермен құттықтағым келеді, толағай табыстары мен еліміздің дамуына ерекше үлестер қосуына тілектеспін. Өзіңіз айтып отырсаңыз, Майнұр ханым, сіз үшін алар орны қандай жалпы бұл мерекенің? Әрине, мен өзімде осы ғылым саласында жүргенде 20 жыл болып қалды, және осы Қорқыт атаның Қызылорда университетінде ғылым жөніндегі проректор болғаннан кейін біздің төл мерекеміз. Сондықтан барлық ғалымдарымызды, барлық жас ғалымдарды ғылымға келіп жатқан ғылым күнімен құттықтаймын. Бұл күн бізге өте бір ерекше күн, өйткені барлық өзіміз есеп беретін күн. Не істеп, не қойдым, қандай жетістікке жеттім, қандай жаңалық аштым, одан кейін мына болашаққа берерім қандай деген бір есеп беретін деп ойлаймын сондай күн. Сондықтан барлық әріптестеріме де бүгін құттықтаймын ғылым қызметкерлері күнімен. Одан кейін бүгін жақсы-жақсы міне жаңалықтар болып жатыр. Одан кейін мынау мемлекет тарапынан ғылымға бөлінген қаржыда ғалымдарды қолдау жағынан да өте жақсы бір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Өйткені соңғы 3 жылда айтатын болсақ, бұрын 3 жылда бір ақ рет қаржыланса әртүрлі жобалар, мысалы гранттық жобалар, қазір бір жылдың ішінде 3 ретке дейін бар. Оның ішінде жаңағы жас ғалымдарға арналған 1000 грант бөлінеді. Одан кейін елбасының жаңа айтқан тапсырмасы бойынша шетелге 500 ғалымдар жіберіліп жатыр. Мысалы мақта шетел жоғарғы оқу орындарына, ғылыми зерттеу орталықтарына тәжірибе алу үшін, тәжірибе алмасу үшін оның бәрі үкіметтің ғалымдарға жасап жатқан жаңағы көмегі. Қазір енді бірінші легі қазір қайтып келіп жатыр, қазір міне екінші легі барып жатыр. Сол бағдарлама бойынша 500 ғалым бойынша. Одан кейін мына грантты қаржыландырудың сапасы да, қаржысы да өсті. Одан кейін жыл сайын жарияланып жатқан үздік жоғары оқу орны деген конкурс бар. Ол жерде де жақсы қаржы беріледі, грант беріледі. Ғылымның үздік қызметкері деген грант беріліп жатыр жыл сайын. Екінші жыл болды қазір міне. Сондықтан оның бәрі, мен ойлаймын, бір жақсы үдеріс болып келе жатыр. Енді бізде университетін тарапынан да өзімізді қолдау көрсетуге тырысамыз. Мысалы, қазір біз осы 2 жыл болып қалды, қазір 3-ші жылға кеттік. Университеттің өз атынан, ректордың атынан жас ғалымдарға, 40 жасқа дейінгі ғалымдарға грант беріледі. Оның жалпы көлемі қазір міне 20 миллион болыпты. Енді ол үдерісті жалғаса береді. Осы біздің өзіміз университетіміз 85 жылдық тарихы бар университет. Жақсы, мықты мектептер қалыптасқан бұл жерде. Жаңағы су шаруашылығы бойынша, ауыл шаруашылығы саласы бойынша, химия және химиялық технология бойынша, одан кейін мына жерде археология мектебі өте жақсы қалыптасқан. Сол мектептерді ары қарай дамытып, жаңа шәкірттерді, жаңа ғалымдарды әкелуге тырысып жатырмыз.
Түсінікті. Енді қазір бой жарыстыратын емес, ой жарыстыратын заман деп жатамыз ғой. Осы тұста айтыңыздар, жалпы қазақ қоғамы осы ғылымға қаншалықты ден қойып келеді? Жалпы біздің қоғамда динамика өсім бар ма елімізде ғылым саласы бойынша? Жалпы өкінішке орай, мысалға, ғалымдардың саны азайып кеткен нақты фактілер. Енді ол заманның сондай бір өтпелі кезеңдері шығар. Қазіргі таңда Жамайнұр қарындасымыз айтып кеткендей, ғылымға бетбұрыс дұрысталып, бәзі жастар келіп, мемлекет тарапынан қолдаулар, қаржылай қолдаулар орнына қойылып жатыр. Дегенмен де әлде де сұрақтар көп. Себебі біздің анау осы заманауи үрдістерге байланысты бәсекеге қабілетті ғылымды қалыптастыру бір күндік жұмыс емес. Оған мен айтар едім, жалпы ғалым штучный товар. Ол жалпылама дайындала салатын бір күндік дүние емес. Сондықтан жүйелі түрде ғылымға көңіл бөліп, мемлекет тарапынан қолдаулар болса, біздің қазақ халқы талантты, білімді, білікті жастарымыз өте көп, жаңа технологиялар тез меңгереді. Тіл болса, тілді меңгеріп алып, жаңағы IT технология дейміз ба, басқа салалардың барында да жақсы біздің ғалымдарымыз бар. Дегенмен де осы кезеңдерде мен айтар едім, мынау аға буын, орта буын, жас буындардың арасындағы байланысты үзіп алмауымыз керек. Біздің осындай Қазақстан халқының саны да көп емес, ғалымдарымыз да көп емес. Соған қарамай бізде жағы зейнетке шықты, бұлардың керек жоқ деген үрдіс түсінік қалыптасып, тіптен бұрын қазақ қоғамында жоқ, шал кет дегендей әңгімелер шығады. Мысалға ол әрине олардың қайта барынша ғылым тағы да дәлелдеп отыр. 60 пен 80-нің арасында олар басқа жаққа көп көңіл бөлмей қайта сол өзінің өміріндегі ғылыми жұмыстарын барынша тұжырымдап, нағыз сөлін жеткізуге дайын тұрған дүниелер міне. Сондықтан ол білім беруде де, ғылымда да егеу егіз ұғым. Жоғарғы білім болсын, ғылым болсын, жаңағы тәрбиесіз берген білімнің болашағы жоқ дейді ғой. Дәл сондай бізде де сол ғылымды бәрін бірге жақсы жұмыс істеу өте қажетті дүние бүгін. Бүгінгі күні жалпы өмір көрсетіп отқандай бәсекеге қабілетті экономика ғылымы дамыған елдерде ғана бар. Сол ғылым бірақ ол мемлекеттік бағытта болу керек. Жеке адам идея, ой бәрін шығарады. Жалпы ғылым коллективті жұмыс. Соған мемлекет мүдделі болып, соған бәр жағдай жасалып, бүгінгі жағы қажетті құрал саймандар, лабораториялар бәрі ашылса, біздің балдарымыз талантты, жақсы жұмыс істеуге әзір. Мысалға, бірақ кейбір кезеңдерде біз мынадай сан қуып, бірдеме қуып кетеміз. Мысалға, үшінші класстың баласына ғылыми жоба деген түсініктерді береміз. Бай, ол баланың басқадай мынау қазіргі бар ғалымдарды қатырып алсақ та сол керемет болар еді деп ойлаймын да, өкінішке орай сондай кішкене-кішкене қарама қайшылықтар бар. Оны бәрі жақсы деп, тамаша деп айтсақ тағы да болмайды. Мысалға сосын табиғи құбылыстар деген түрлі заңдылықтар бар ғой. Біздің мысалға осы Қызылорда облысында бүгінгі таңда мынау су тапшылығы, қуаңшылық, ауыл шаруашылығын дамытуға үлкен стресстік жағдай туғызады. Міне осыған ғылыми жетістіктерді пайдаланып, сол табиғаттың бермесін тартып алмай ақ, сонымен ыңғайласып, жақсы өнімдер жасап, бәсекеге қабілетті. Біздің жағдайда қалайша біз көптеген ауыл шаруашылық өнімдерін сырттан аламыз. Мысалға да, сол деген 80%-ға дейін өзімізде өндірілу керек, оған мүмкіншіліктер бар. Осы бағытта, мысалға айтайық, су тапшылығы жетіспей жатқанда, осы біздің кафедра, осы біз аймақтың биоклиматтық потенциалын пайдалану арқылы сол өсімдіктерді өсіру шығару бағытындағы түрлі жұмыстарды атқарып жатырмыз. Оған болашақ жаңа магистранттар, бакалавриаттар, докторанттарымызды қатыстырып, сөйтіп кәдімгі өмірдің табиғи заңдылықтары бойынша эстафетаны сондай білікті балдарымызға үйретуіміз керек, беріп кетуіміз керек. Сонда біздің айта беретін мәңгілік ел, жарқын болашақ, жаңа Қазақстан дегендер сонда ғана орнайды деп мен түсінемін.
Енді мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевта жалпы осы ғылым саласына баса ден қойуымыз керек деп қадап айтқан болар еді. Енді өзіміздің аймағымызға қарай ойыссақ, біздің өңірде енді осы ғылым саласы қай деңгейде дамып келеді, жалпы жеткен жетістіктер турасында айта отырсақ. Жақсы. Енді бұл жерде айта кетейік, 28 наурызда осы жақында ғана жоғары оқу орындарымен ғылым саласын даму туралы концепция қабылданған болатын. Ол концепцияда барлығы жақсы, өте ол ғылыми жаңағы ортамен бірге бірлесіп отырған концепцияға бекітілген. Сол жерде бәрі жақсы айтылып өткен. Осы университеттер, өңірлік университеттер сол жердегі сол аймаққа пайдасы болу керек деген. Әрине, оны айта кетсек, осы біздің осы өзіміздің университет, осы Арал өңірінің Сырдария жағасында орналасқан, осы өңірге жасалып жатқан ғылыми зерттеулер өте көп әрине. Бұл жаңағы экология мәселесі не қатысты, одан кейін мынау су тапшылығы мәселелеріне қатысты, одан кейін мына жаңағы ауыл шаруашылығының дамуының ішінде өзіңіз білесіз, осы біздің өңір негізгі әлгі күріш егуші аймақ болып саналады. Қазақстан бойынша 85% күрішпен осы Қызылорда облысы қамтамасыз етіп отыр екен. Одан кейін мына біздің өңірде әртүрлі жер қойнауын пайдаланушы компаниялар бар. Сол осындай жаңа мәселелерді ойластыра отырып, біздің ғалымдар кәдімгі қолданбалы зерттеулер жасап жатыр қазір. Енді бір жағынан ол жаңа фундаменталды ғылымның арқасында бәрлі әртүрлі патент алынған ғылымның арқасында жеткен нәтижелер. Екінші жағы енді оларды қалай біз жаңа өндірісте қолданамыз біріншіден. Оны үлкен әртүрлі әлгі массовый производство дейміз ғой, промышленный производство. Соған қалай шығарамыз өзіміздің жасалған дүниелерімізді. Ол жағыда қазір әрине сол жағынан кішкене әлі бар бізде біраз проблемалар десек болады. Өйткені бұл кәдімгі жаңа профессор Серікбай Адырсы өте дұрыс айтты ғой, ғылымда нәтиже алу өте тез болмайды, оңай болмайды. Оған бір 20-30 жыл кетеді. Бір адам ғалым мысалы өз есебін табу үшін немесе бір нәтиже алу үшін 15-20 жыл жүреді соның артынан. Сондықтан сондай нәтиже болып жатқан кезде бізде қазір нағыз қолданбалы уже зерттеулер бар, коммерциализацияға дайын зерттеулер. Енді бізде қазір мына бизнес орталықтарды, бизнес компанияларды бізге өзімізге бет бұрғызу, қазір бет бұрғызып соларға өзіміздің осы өңірге пайдамызды тигізіп, осы өңірде өмір сүріп жатқан адамдарға осы біздің ғалымдардың нәтижелер пайдасын тигізу керек қой. Одан кейін жаңағы бизнес өкілдеріміз қызығушылық тудырып жаңағы біздің технологияларды қолданып жатса, әрине ол өте бір жақсы болатын еді. Енді ол жағынан да қазір жұмыс істелініп жатыр. Әртүрлі компанияларға да ұсынылып жатыр біздің зерттеулеріміз. Одан кейін мынау өңірді дамыту үшін мен ойлаймын, әр сол жақтағы региондағы аймақтағы университет сол жергілікті әкімшілікпен бірге бірлесіп жұмыс істеу керек. Жергілікті тұрғындармен бірлесіп жұмыс істеу керек. Сол өңірге пайдасын тигізу керек. Әрине сол жердегі керекті кадрларды дайындау керек. Ең бірінші сол аймақты қамтамасыз ету керек деп ойлаймын. Сондықтан біздің университет бүгін міне бізде енді көп салалы университет қой бұл. Өйткені педагогикалық мамандарды дайындаймыз. Одан кейін мына техникалық жаратылыстану саласы бойынша да мамандар дайындалып жатыр бізде. Енді бізде мақсатымыз қазір ең бірінші осы өңірді қамтамасыз ету. Бұл жерде де оңай емес. Кадрларды әкелу, өйткені ауыл шаруашылық саласына көп келе қоймайды ұл балалар, қыз балалар. Қазір өйткені өзіміздің өңіріміз осындай әлгі не дейміз, особенный регион дейді ғой әлгі. Болған соң барлық әрине жастарымыз үлкен қалаларға ұмтылады, Астанаға барып оқылар келеді, үлкен мегаполистерді тұрғылар келеді. Сондықтан енді университетте де қазір оқытушыларымыз да, жаңағы бізге келушілеріміз де, білім алушыларымыз да бізге келсін, осы өңірде қалсын, пайдасын тигізсін деп бізде де осындай әртүрлі шаралар жасап жатырмыз. Жаңағы ол материалдық техникалық базамызды жақсартып, одан кейін мынау әлеуетін жақсартып, профессор оқытушы құрамын әртүрлі әлеуметтік жағдайлар жасап студенттерге. Одан кейін бірінші бұл жерде тұрған мәселе бізде білім сапасын жақсылап беру.
сондай жұмыстар жұмыстар. Я жалпы аймағымызды осы қат мамандармен даярлау дейсі қазіргі таңда жүзеге асып жатқан жұмыстарымыздың бірі. Енді ғылым ол енді өздігіне дамымайтыны белгілі, оны дамытатын әрине ғалымдар, осы жоғарғы оқу орындарында жұмыс істейтін сіздер секілді профессор, ағартушылар. Енді осы студенттерде енді айтып жатамыз ғой, болашақ ғұлама ғалым болуы мүмкін әрбір студент. Осы тұрғысында сіздерде осы сол ғылымды жетелейтін ғұлама ғалымдарды даярлау барысында жеткілікті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген бе? Осы біздің болашақ ғалымдарымыздың жалпы хал ахуалы қалай, сол тұрғысында айта өтсеңіз. Жалпы жаңағы ғылымның нәтижелігі өндіріске тез етіп енуінде ғой. Сол экономиканы көтеруге, табиғи ресурстар тиімді пайдалануға, соған әсерін тигізеді. Мысалға экологиялық жағдайларды жақсартуға, қазір біздің өңірдің ситуациясы топырағы өте тозды, стрестік орта орнаған ғой. Оны дақылдардың өзінің өсіп өнуіне сондай қиын жағдайлар. Соны жеңілдетуіміз керек, көмектесуіміз керек. Мысалға біздің осы Қорқыт атындағы университетте агробиологиялық орталық дегеніміз бар. Жаңағы осы егін шаруашылығын біздің ортаға бейімдеу. Сол бағытта тәжірибелер қойылып, мысалға сол бүгінгі күннен күріштің пайдаланып жүрген суару режимінен 30%-ға аз пайдаланатын технологияны жасап отырмыз. Онан кейін жаңа сорттарды күріштің, арпаның, бидайдың тағы да галафитті өсімдіктерді өсіру арқылы тұзды жерлерді қалай игеруге болады. Әйтпесе шектеулі ресурс қазір жер ресурстары бар, су аз. Құны, топырақтың құнарлығы төмен, тұздылығы жоғары деген сияқты жері суларының жағдайы жақын. Мысалға біздің көшеде бәйтерек боп өсіп тұрған талдар да жоқ. Бұның бәрі шектеуші факторлары табиғи орта. Соған біз қалай көмектесеміз? Міне ғылымның задачалары. Бірақ жаңа өзің айтқандай өте дұрыс. Бізде сол жабдықталу, лабораториялық қондырғылар, баяғыдай дәу громадный лабораториялардың керегі жоқ. Қазір мынау заманауи портативті көптеген бастапқы мәліметтерді алатын тамаша құрал саймандар бар. Сол оқу процесінде жеткілікті болып дұрыс қолданылса, қазір мысалға су шаруашылығы бойынша жаңа сондай ықшамдалған лабораториялар алынуда, бірақ дегенмен ол әлі жеткіліксіз әрине. Сосын жаңағы айтқандай, бұл жалпы табиғи ресурстарды пайдаланатын мамандардың елдің қызығушылығы аз болады. Мен ойламаймын, мен де мектеп партасында отырып, мен агроном болам, мен зоотехник болам, мен водник болам деп көбісі енді 90% ойлай қоймайды. Сондықтан бұл тұрғыдан, бірақ бұл мамандықтар өте қажетті мамандықтар. Сондықтан біз жерде болсын, әкімшілік болсын, әріптестер арқылы қолдауымыз керек та. Бізге бірақ әрине маман сол шаруашылықтарға керек. Ана қазір айтады, шаруашылықтарды тарту керек, ол шаруашылықтардың жаңағы экономикалық жағдайда жетісіп тұрған жоқ. Мойындарында көп кредиттер бар. Олар мамандар бөлуге, жабдықтауға, басқа қылуға көп ақша бөле қоймайды. Дегенмен, мысалға, қазір мен күріш институтында да қосымша жұмыс атқарам. Сонда біздің ассоциация, күріш ассоциациясы бар. Солар да көмектесіп, көздерімен жаңағы техникалуға, басқа қылуға көмектесетін тұғын. Сосын жаңа сорттарымызды соларға тарату арқылы біз еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін, отандық жаңа продукциялардың бәсекеге қабілеттілігін дайындау. То есть науканың жетістіктерін өндіріске енгізу, бұл классика. Бірақ оны қабелінде жүзеге асыру қиын. Ол мемлекеттің пока біздің бизнесмендер тік аяғынан тұрып кетпейінше, олар үлкен корпорация, Toyota, Mercedes, олардың барлығы өздерінің ғылыми зерттеу бәрі бар, бірақ бізде ондай жоқ па әлі. Соны былай басшылыққа алуымыз керек, ескеруіміз керек деген жағдай. Әйтпесе біздің балдардың жағдайы, білімділігі соны тартып кете алады. Бірақ дегенмен жаңағыдай лабораториялық база, портативті, мысалға қарапайым осы климатты бағдарлау, топырақтың температурасын,
бұл ғалым қанша су қор бар екен, анықтау толық мүмкіншілік бар. Тағы да бір момент, мысалға біздің осы өкінішке орай, арал апатымен Байқоңыр қатар тұрды. Сосын экологиялық жағдайды өте күрделендіріп жіберіп жатыр. Біз бірақ осы Байқоңырдың әсерін ғалымдар бағалай алмайды. Өйткені закрыт информация, су ресурстары жөнінде ғана. Осы Сырдарияның су балансында Байқоңырдың үлесі қандай? Біз ештеңе білмейміз. Бізге қол жетімсіз. Сондай-сондай мәселелер бар. Кеше мысалға Қуаңдарияның бойында құлады ғой. Соның гептил мысалға жатыр, оны мониторинг етіп жатқан ешкім жоқ. Ол жерде қоян шауып жүр, мал жайылып жүр, олардың барлығы жеп, олар адам жейді. Сөйтіп экологиялық және денсаулық басқа салаларына үлкен әсерін тигізеді. Осындай моменттерді біз ғалымдар әрине айтып жіті осындай қоғамды қозғап отырып, үкіметке сигнал беріп отырмыз. Өйткені үкіметтің де жұмысы көп, қол тие бермейді көп жерлерде. Сондықтан ғалымдардың рөлі ерекше. Білім, ғылым, өндіріс бірге деген мен қос қояры мемлекет деп тағы да. Сол жағдайда біздің табысымыз орасан болады. Дұрыс айтасыз аға. Енді осы қара шаңырақта білім алып жатқан студенттердің ғылым саласына деген қызығушылығы қандай жалпы? Серікбай ағай, осындай мен мынандай технология түрін ашқым келеді деп сіздердің көмектеріңізге жүгінетін жастардың қатары көп пе бүгінде? Енді қазір айтып отырмын ғой жаңағы магистратура, докторантура. Сол өткенде біз облыстық бюджеттің 09-ші бағдарламамен осы аймақтың табиғи климаттық жағдайын пайдалану барысындағы жағы жоба орындалды. Соған біз соларды қатыстырамыз. Солар әрине көзі көргеннен кейін, қолымен ұстағаннан кейін санасында басқа сезім пайда болады. О, ондай бізде біледі екенбіз ғой. Жағы автоматизированный метеостанциядан көзімен данныйларды алып өздері соған үлес қосып, сосын жаңа ғылыми статьяларға оларды қосып, біздің қазіргі мақсат сол баулу ғой, үйрету. Сонан кейін өзі бұрынғыдай ғылымға жасалынған жағдай болса, әрине ол жақсы болады деді. Қазір енді кішкене-кішкене ол келешекте болады деп ойлаймын мен. Мемлекет енді бет тұрып келе жатыр ғой. Сол кезде сол ғылымға келуші жастар да көбейеді ғой дейді. Сондықтан дұрыс бағыттамыз деп ойлаймын. Жастардың ғылымға деген қызығушылығы артса, біздің өндіріс те елімізде енді қарқынды дамымақ әрине. Енді Майнұр ханым, өзіңіз айта отырсаңыз, сіздің осы ғылым саласында жүргеніңізге жаңа айта өттіңіз, 20 жылдың төңірегі болды. Енді осы жылдар аралығында біздің өңірімізде қалтқысыз қызмет атқарып келесіз. Жалпы осы тұста айта өттіңізші, біздің әйел адамдардың ғылым саласындағы рөлі мен мәні қандай жалпы? Осы тұрғысында ойыңызды білсек. Енді негізі әйел адамның ғылымда жүргеніне мен енді басымды иемін. Өйткені әйел адамның өзінің ерекшелігі ол ана болу, семьяны, балаларды тәрбиелеу, онымен қатар жаңа ғылым жолын тастамай соны алып жүрсе, әрине ол үлкен бір не деп айтуға, батылдық деп айтуға болады. Сондықтан қазір міне әйелдердің үлесі де, пайызы да 50%-ға келіп қапты ғылымда, Қазақстан ғылымында. Ол жақсы үдеріс деп ойлаймын. Өйткені әр салалар бар, мысалы техникалық мамандарда, салаларда мысалы ер адамдар көбірек болса, мынау гуманитарлық, педагогикалық, әлеуметтік салаларда, медицина саласында әрине әйел ғалымдар өте көп. Сондықтан бұл жерде ешқандай не жоқ деп ойлаймын, жаңағы различие дейміз ба. Ғылымда көзқарас та, нәтиже де бәрі бірдей. Ол ғылымға кім қалай келеді, қандай нәтиже алады, бәрі бірдей қаралады негізі. Сондықтан қазір негізі жақсы бір не үдеріс пайда болды. Одан кейін ғылымға келіп жатқан әр адам, докторант, магистрант болсын, жаңағы бір әр әріптестеріміз болсын, әр адам ғылымға келіп сол жерде қалып, ары қарай өмір бойы соны жолын таңдаса,
өмір жолығып, әрине ол штучный товар қазірде. Өйткен енді ғалымның жолыда оңай емес, бір нәтиже алуда оңай емес, ол штучный товар. Сондықтан біздің мақсатымыз әрине қазір әр келіп жатқан жаңағы студентка болса да, докторантка болса да, әйел адам болса да, ер жігіт болса да, соларды мәпелеп қолдап, арғарай. Одан кейін бұлар қалай келеді ғылымға. Осында профессор Серікбай Адыр сол сияқты. Тағы бізде қаншама бізде белгілі атақты ғалымдар бар, негізі істейді өңірімізде де, Қазақстанда да. Сол арттарын жетектеп барады мысалы. Солардың өзінің шәкірттері болып, мектебі болып, әйтпесе жайдан жай келе бермейді ғылымға адам. Сол бір ел біреуге еліктеп барады негізі. Сондықтан жақсы үдеріс бар қазір негізі. Мен ойлаймын, енді бұл жерде ешқандай бір не жоқ, гендерное неравенство жоқ деп, или немесе ерлер көбейіп кетті деп, бұл жерде әйел адамдардың үлесі де өте жоғары. Әйел адамдар көбірек қосатын сияқты үлесті ғылымға. Енді жалпы бұл ғылым саласында қызмет ететін ғалымдардың еңбегі бір орасан зор деп айтсақ болады. Енді жаңа айтып отырмыз ғой. Мысалы, оны бірінші зерттейді, қандай да бір дүние ашатын болса, оның қоғамға пайдасы қандай, қандай маңыздылығы бар, оны зерттейді. Одан кейін өндіріске енгізу үшін тағы бірнеше жыл күтеді. Яғни өзінің еңбегінің әрі қарай жемісін көру үшін талай жыл соның соңында жүреді деп айтсақ болады, Бұл енді бір қажырлы қайратты талап ететін, үлкен еңбекті, әсіресе шыдамдылықты талап ететін секілді, Серікбай аға, солай емес пе? Енді өзіңіздің осы салада жүргеніңізге қанша жыл болды? Жалпы енді мен осы жоғары біліммен ғылым саласында бүкіл өмірімді арнадым деп толық айта аламын. Себебі мына Қорқыт ататындағы университетте 80 жылдан бері жұмыс істеп келатырмын. 2009 жылдан бастап мен 10 жылдай мына Күріш ғылыми зерттеу институтын басқардым. Демек мен осы Мәскеуде оқыдық, үйтіп барлығы сол ғылымға арналды деп есептеймін. Әрине оған мен өкінбеймін. Қол жеткен жетістіктер де бар, орындалмай қалған әттеген айлар да бар. Дегенмен жалпы бағытымыз дұрыс болды деп ойлаймын. Енді келешекте осы өскелең ұрпаққа, жас ғалымдарға өзіміздің білгенімізді үйретіп, ақыл кеңесімізді айтып, кей кезеңдерде мемлекеттің деңгейінде вопростар көтеруге тура келеді. Себебі ғылым, мен қай уақытта айтамын, білім, жаңағы денсаулық бүкіл мемлекеттің прерогативасы болу керек. Әйтпесе біз өзіміз конституцияда да басты біздің құндылық адам дейміз ғой. Сол адамдардың жалпы жағдайын жасайтын осы үш кит: білім, ғылым, денсаулық. Сосын мемлекеттік идеология басқасы. Сонда ғана айлық жақсы болса, тұрмыс жағдай жақсы болса, условия болса, неге жұмыс істемеске? Әрине. Қазір деген докторанттардың стипендиясы 180 мың деді ме? 200-ге жетті. Ал ол кейбір ғылыми зерттеу институттағы ғалымдардан көп. Значит, это мотивация. Значит, мемлекет соған ғылымға енді 100 докторант бітіріп, соның бір 40-50-і ғылымға қалса да, енді нормальный болады. Соның тіптен біздің өңірде бір 80% қыздар жағы, сіздер айтып атқан, сол орны қандай дегенде. Магистратураңда стипендиясы қанша? Магистратура 85 мың ғой дейді. Сонда көрдіңіз ба? Сонда барлығы жалпы алғышарттар жасалынып жатыр. Тіл білуді үйрету жеңіл. Қызылордада университетте ақысыз курстар ұйымдастырылып жатыр. Осының барлығы енді өзі енді почти шайнап бергенмен бірдей ғой, жұту керек, жұмыс істеу керек. Жан жақты жағдай жасалған дейсіз ғой негізі, шынымен оқимын, білемін, көремін деген адамға. Білемін деп ізденген адамға көп қой, бірақ анау бәрі алма піс аузыма түс деген принцип болмайды. Еңбек, еңбек, тағы да еңбек, бәрі келеді жағдай. Енді осы уақытқа дейін өзіңіз қанша ғылыми әдістемелік еңбектің автор атандыңыз? Сол турасында бірер ой қозғап жіберсек. Енді әрине ғылыми жұмыстар жүргізілгеннен кейін олар тұжырымдамасы сол отчеттар болады, рекомендациялар болады, ғылыми статьялар болады, монографиялар болады. Міне сосын үлкен шетелдік ғылыми конференцияларға қатысу керек.
соның барлығы бар қазіргі ғылыми еңбектерімді саны бір 200-дің үстінде шығар. Екі монография, 20 шақты рекомендация, бірнеше оқулықтар жазылды, қазір шығып атыр. Енді ол да қазір бірақ біздің көп кейбір дүниелер, біздің мысалға күріш, су, специфический бағыттағы, сосын біздің өңірдің табиғи климаттық жағдайымен, мысалға Америка, Канада, басқаларды салыстыра бермейсің ғой. Солардың жағдайларында осындай қарама-қайшылықтар болуы мүмкін, дегенмен ғылымның нәтижесі ортақ. Мен айтар едім қазір, іргелі ғылымда бүкіл адамзат баласы осы рак ауруымен күресіп жатыр ғой. Мемлекеттен қанша ақша бөліне, мемлекеттерден миллиардтаған, триллиондаған ақшалар бөлініп жатыр, бірақ әлі соның несі толық емі дайындалған жоқ. Міне сондықтан ғылымның нәтижесі адамзат баласына ортақ. Мен шаруашылықтар бірін-бірімен бәсеке ғой. Олар бірін-бірінің әдісін бірін-біріне айтпайды. Мен айтам кілең, ей, біз ғылым сендерге бәрін жеткізіп береміз, айтамыз. Сондықтан шамалы бізге де көмектесіп қойыңдар деп, әзіршінде оларға да осындай жағдайлар айтамыз. Жалпы ғылымның адамзат баласына ортақтығы. Кей кезде бізде фундаментальный ғылым деп өлеңкіреп кетеді, а прикладной ғылымның маңызы оған артық болмаса кем емес. Сондықтан, өйткені сіз сол прикладной ғылымның нәтижесінде ана ғылыми теориялардың нәтижелерін қолыңызға ұстайсыз, жейсіз, мінесіз деген сияқты дүниелер. Сол бағытта. Иә. Енді қазіргі таңда ғылымды қазақшалау мәселесі соңғы уақытта бір үлкен жаңадай ұсыныс тудырып жатқан мәселелердің бірі деп айтсақ болады, иә. Енді біреулер үшін бұл байырғы ұсыныс болғанмен қазіргі қоғам үшін, қазақ қоғамы үшін бұл тың ұсыныстардың бірі болмақ. Енді осы тұрғысында ойларыңызды білсек, яғни ғылымды қазақшалау тұрғысындағы. Енді ғылымды қазақшалау әрине ол өте маңызды нәрсе, ол керекті дүние. Өзіміздің мына Қазақстан Республикасының азаматтары қазақ тілінде жазып, қазақ тілінде ғылымды әлемге паш етсе әрине ол жақсы. Бірақ енді әлемнің тілі, өзіңіз білесіз ғой, ағылшын тілі. Ағылшын тілі бізде техниканың тілі, жаратылыстану ғылымдарының тілі, оның үлкен ар жағында үлкен латын тілі тұр оның мысалы. Сондықтан енді бұл жерде тек қана қазақ тілінде жазып қана әлемге мен танымал боламын деп ойламау керек. Біздің өзіміздің оқытушыларымызға айтып жатқанымызда, жас ғалымдарға да айтып жатқанымызда, өз тіліңді біл, мемлекеттік тілді білу керек, өз туған тіліңді білу керек, ана тіліңді. Сонымен қатар міндетті түрде басқа да өзге тілдерді білу керек. Оның бірінші қазір тұрған сатысында ағылшын тілі, одан кейін бар басқа тілдер. Сондықтан ғылымда енді бір тілмен ғана мүмкін емес, өйткені сен қазақ тілінде мақала жазасың, кітап, монография жазу мүмкін. Бірақ оны сен әлемге паш еткің келсе, көрсеткің келсе, оны ешкім оқи алмайды, тани алмайды. Бізде енді қытай тіліндегі жаңағы, хинди тіліндегі еңбектерді оқи алмайды, сол сияқты ғой. Бір ортада жүрген ортақ тіл болады онда жерде, мета язык деді оны. Сондықтан енді бұл жерде қазір альтернатива ағылшын тілі болып тұр, көрдіңіз ба? Сондықтан енді ол мақаланы жаңағы аудару керек болады. Аударсаң, оны қалай аударған, оны да сен білмейсің, сапасын білмейсің. Ол басқаша, уже басқаша аударылу мүмкін, көрдіңіз ба? Ол жақтан дұрыс қабылданбауы мүмкін. Сондықтан сен өзің автор ретінде бәрін біліп, өзің автор ретінде қатысып отырмасаң, жаңағы мақала жазу, тіл білу процесіне. Онда енді жалғыз тілмен, жалғыз осы өзің жалғыз өзің ғылыммен жүре алмайсың. Қазір бәрі тығыз коллаборацияда жүріледі. Мақала жазсаң да, кітап жазсаң да, міне ғылыми зерттеу жүргізсе де, мысалы ұстазы шәкірттерімен бірге жасайды, қандай да болмасын ғылымды, қандай да болмасын жобаны, жаңағы мақала жазуды, опытты мына лабораториядағы, әртүрлі коллаборацияда істелмейді. Өзің шәкірттерімен істейсің біріншіден, екінші өзің әріптестеріңмен істейсің. Қазір өзі халықаралық сондай бір не қалыптасқан. Жалғыз ғалым енді аз неге жете қояды деуге болады. Тек қана осы бірлесіп істеген жұмыс өзі нәтижесін көрсетеді. Сондықтан қазір жаман емес, жастарымыз қазақ тілінде көп жазып келе жатыр, көп жақсы бір не келе жатыр десем болады. Өйткені мен өзім Астана қаласынан келген байқағаным, ол жақта да қазақ тілімен, ағылшын тілі, қазақ тілімен, орыс тілімен бірге алып жүрген жаңа буын келе жатыр. Ол өте жақсы үдеріс.
түсінікті. Енді жалпы ғалымдарымызды осы мерейлі мерекесі кезінде ғана дәріптемей, негізі күні сайын ол кісілердің еңбегін жемісін дәріптеп, ақпараттандырып айтып өткеніміз дұрыс секілді, иә. Енді осы тұрғысында сөз соңында жалпы әріптестеріңізді мерекесімен шын жүректен құттықтаймын десеңіздер, мархабат. Бірінші камераға қарап өздеріңіздің жылы лебіздеріңізді білдірсеңіздер. Мен жаңа тіл туралы тағы да бір қосып кетейін. Жалпы бұл ғылымда басқа да идея. Сол сен қай тілде келді, ол маңызды емес. Мысалға да, мысалы қазақтар өзінің тілімен дөңгелекті бірінші ойлап тапты ма, сол әлемге тарады ма, сол бір жерлерден и параллельно де келуі мүмкін. Дәл сондай ойлар. Әрине жағы маңызды, жа сен просто өзіңнің тәжірибемен ғалым болмайсың. Жа көптеген мәліметтерді, материалдарды өткізуің керек. Оның бәрі қазақ тілінде жоқ. Сондықтан тіл білу аса маңызды, но ана тілімді білу, бұл саған міндет. Осы елдің азаматы, сен ғалым бол, ғалым болма, тілді осындай. Қазақ тілінде ғылым әлбетте өте жоғары деңгейде сөйлей алады, жаза алады. Оған біз шек келтірмейміз. Енді мына эфирдің кішкене уақытын пайдаланды. Енді аса маңызды дүниелер. Мамандық таңдауда да ертең жастарға осы үлгі болу керек деп ойлаймын. Енді мереке деген жақсы ғой, құтты болсын. Елім заман мынау қасиетті ораза айында қатар келіп атқан, сол ғылымның да ерекшелігі жалпы қоғам ғылымды бағаласын. Сол біздің жастарымыз ғылымға бет бұрсын, үйренсін. Абай атам айтқандай, үйрен де жирен деген. Ол ешқандай артықшылық болмайды. Үйрен, үйрен, тағы да үйрен. Еліміз дамысын, аман болайық қазағымыз. Жақсы, мен де айта кетейін, құрметті әріптестерімді, барлық осы ғалымдарды, профессорлық оқытушы құрамын осы бүгінгі төл мерекесімен құттықтаймын. Қаламдарыңыз талмасын, шабыттарыңыз бітпесін, қазақтың ғылымы жасасын. Сіздерге де енді уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс айтамыз. Енді мереке қарсаңында түрлі іс-шаралар болып жатыр. Соның өзінде уақыт тауып келгендеріңізге енді шын жүректен алғысымыз білдіргіміз келеді. Осы ғылым жолында жасап жатқан жұмыстарыңыз әрдайым жемісті, тек табысты болсын. Аман сау болыңыздар.